О, сәке, тұрдың ба? Бас қалай? Бас жақсы, өздерің қалай демадыңдар? Ой, міне, кедей болсаң көшіп көр деген осы ғой, әлі орналасып біте алмай жатырмыз. Мынаны мен ұмытып кеттім деп жүрсем, мында жатыр екен ғой жарықтық. Ой, бұл жарықтығыңды өлмейді күні. Енді жаңа үйде бір айланатын шығар. Ой, қойыңдаршы, бүгін ондай тамақ жасамаймын. Бірінші орналасып алайық. Басың ауырып тұрған жоқ па? Бас жоқ. Ай, жаман құлаппын я. Сен құлаған жоқсың, саған құлады ғой. Маған құлаған дес? Әдейі істеп тұрсың ба? Мына тігін машинасы құлады ғой. Осы тігін машинаң бәле болды күләнді. Өткенде есіңде ме? Аяғыма құлап, бір апта ақсап жүрдім. Енді басыма құлап. Түбіме жетеді ме бір күні? Ойбай, Сағатбек өліп қапты. Неден? Мәшинеден? Басып кетті ба? Жоқ, басына құлап. Атыны жаман екен. Сен көп сөйлемей, барып жуын. Киіміңді ауыстыр, шай ішек. Арман! Айдана! Тұрыңдар! Мына жаңа үйді жақсылап отырып бір шай ішек. Туған жер тербеп, ауылда өстік. Қанатты сермеп, қалаға көштік. Гүл-гүл жайнаған, қала тамаша. Мұнда қайнаған, өмір жаңаша. Алақай аңсаған, қалаға кеттік біз. Талайлар тамсанған, арманға жеттік біз. Бізді енді іздеген, қаладан сұраңыз. Өйткені біз деген, қалада тұрамыз. Жаңа үй рахат екен. Жуынатын бөлмесінің өзі біздің бұрынғы үйдің бір бөлмесінен бірдей. Шайын ішсінші. Мына үйде екі тоңазытқыш бар екен. Бір асханаға екі тоңазытқыш қоятын ба сау адам? Мына әкеңнің былықтырып жүргені ғой. Кешегі көшкен үйдің тоңазытқышын тиеп жіберді. Ай, неше рет айтамай, байқамай қалдық деп болды ғой. Сен қалай байқамай қаласың? Дүниең көп бет шатасатын. Әй, біздің тоңазытқыш мына тоңазытқыштан екі есе кішкентай. Оның үстіне алдыңғы жыл сынып қалған көшіп қонып жүргенде. Анау есік ашылып қала береді ме, одан кейін кірпішпен тіреп қояды деп қой. Ай, болды енді, бір тоңазытқышқа бола не болды сонша әңгіме айтып? Апарып береміз. Шетелге көшіп жатқан жоқпыз ғой. Апарып береміз. Қайырлы таң. Кел қызым. Қайырлы таң, кел. Мына үйде екі тоңазытқыш бар ма не? Әй. Не де болса, мына пәтер жақсы ауданда орналасқан екен. Үй жақсы екен. Сонда бір жақсы әңгіме айтсаңдаршы кішкене. Тек мына Арманның мектебіне сәл алыстау болмаса, әлде мына жақын маңайдағы мектепке ауысасың ба? Ой, апа, бірінші ана мектептегі сыныптастарыммен танысып үлгеріп алайын да, енді таныса бергенде көшіп кете береміз. Есесіне сыныптастарың көп болады ғой. Біз әдейі көшіп жүрміз бе еріккеннен? Ойлансаңшы кішкене. Ауысасың деді ме, ауысасың. Ай, сен бұрынғы мектебің айналайын анау, үш көлікке ауысып барасың. Қаншама уақыт, қаншама ақша жолына. Мен мектеп деген тиіп тұр. Үйлердің арасымен төтелеп жүрсең, 40 минутта жетіп барады. Алмаған жақсы болды. Бір көше төмен түссем болды, метро бар. Тура менің университетіме дейін барады. Ай, дегенмен мына үй жақсы. Өзімізге бұйырып тұр екен. Айтпақшы апа, мен өткенде айтып едім ғой. Мен бірге оқитын бір қыз тұрмысқа шығайын деп жатыр едім. Енді соған ақша жинайын деп жатыр едік. Тойға ма? Иә. Барыңдар, барсын. Қаншадан жинайсыңдар? $100.
$100? Немене министрдин тойуна барайын деп жатырсыңдарбы? Расында да кызыма мынау студент балдарга $100 көп эмеспи? Биз осы шешең экөөбүз тойго барганда бир 10,000 артык апарып көрмөдүк. Ийе. Бир топто канча студент койсуңдар? 32 топ болуп барамыз энди. 60 адам. 60 адам $100 $6,000. Не деген акча айдына? Одан да оқу бітірмей тұрып, тұрмысқа шығып алып, әкемізге жақсы бір көлік сыйлауыңа үлкен мүмкіндік бар. Ақылды қыз болсаң ойла. Не сөз анау? Әзіл ғой. Сондай қалжың бола ма? Не жезең ба сен қалжыңдайтын? Әкең емес бұл. Адам деген ойланып сөйлеу керек қой. Шешесі мына бала не айтып отыр? Қарасаңшы тәрбиесіне. Мен неменеге қарауым керек? Әкесісің ғой, сен қара. Әй, немене қарау? Не айтып отырған несі болсын ма? Қара сен осында күндіз-түні балалардың қасындасың ғой. И ойбай, жалғыз тұяғым, жалғыз ұлым дегенде сондайсың. Өзің қара балаңның тәрбиесіне. Күләнда, тоқташ, тыңда. Баланың тәрбиесіне сен қарауың керексің. Сол ақ айтатының, сонда мен тоқтатып қойып айтқандағың осы ма? Сенің балаң ба? Сен қара, мен қарамаймын. Болды, болды, айтыспай ақ қойыңыздар. Өстіп жүріп өзіме адам болып кетем. Сонымен не болды? Жаңағы ақшаны бере аласыздар ма? Қызым ал сол тойға бармай ақ қойсаң қайтеді. Әлі талай тойлар болады ғой. Ой, той деген көп қой. Жарайды, бармасам бармай қойын. Достарымның бәрі тойлап билеп жүргенде мен үйде отыра берейін. Әкесі дұрыс айтасыз. Той деген әлі көп қой. Достарымның біраз біліп қалды. Отбасымның жағдайы мәз емес екен. Құрбыларым да біледі. Өзім онсыз да ақша жинайтын жерге көп бара бермейтінмін. Қарлығаш, енді менің жақын құрбым болған соң бір барайыншы деп ойлағанмын. Бірақ мен сіздерге айтайын деп ойлаған жоқпын. Өзім айтқым келген жоқ сіздерге. Айтпай қоймын керек. Енді сол тойға бармасам, біреу менің тонын шешіп алмайды ғой. Жоқ, мен сіздерге ренжіп отырған жоқ. Қайта. Мені өмірге әкелгендеріңізге рахмет. Өмір болсын. Біз сияқты адамдар болу керек шығар. Баланс деп жатады ғой. Бұршым ғаңы бұчтың шығарам қазы бар ғой. Бәсе сен екенсің ғой. Неге көңілің босап кетті десе. Осының шығармайтыны жоқ бар ғой әйтеуір. Бұл балалардан аяп жинаған дүние бұйырмасын. 5,000-ға 15,000 теңгесін. Қазір 15,000 емес, 19,000 ғой. Әй, маған десе 22,700 болып кетсін. Бер дедім ғой $100. Барасың қызым. Менде жетпейтін сияқты. Әй, сенде қанша бар? Қанша жетпейді? Неше алды? Мында 1,500. Ой. Ана жақтан аламыз ба? Аламыз, алмаңдар қызым. Шеті бұзылатын болды ба? Бұзылса бұзылсын. Қызым, уайымдама, қазір барасың. Маған рахмет айт. Мен ғой әуенді қосып тұрған. Әй, Сәке, банктен не салып келетін уақытың болды ғой? Билетіңді берсең жана қызың күтіп отыр ғой. Әй, Күләнда. Не? Осы сен аған жоқсың ба? Нені? Ақшаны айтамын. Сол ақшаны маған ұстататын бедің. Өзің ғой ауылдан келгелі, өзің қойып, өзің салып жүрсің ғой. Қарасаңшы дұрыстап. Қарадым. Қарадым, түгел қарап шықтым. Жоқ. Қалай жоқ? Ойнап отырсың ба, Сәке? Құш, ойнамашы. Болшы, берсең шенді бұл. $22,000 мен біре ойнайын ма? Түгір ақтарып шықтым деп отырым ба, жоқ ақша. Жоғалды ма не? А? Шынымен жоғалды ма не? Жоқ болып тұр ғой енді. Мен білгем,
Мен басында білгем осындай болатын бар ғой, басында. Ана ауылдан үйді сатып келгенде 35 мың доллар ақша та, қомақтай. Ойбай, інім үйленіп жатыр, берейік тойына дедің. Бердік, 32 мың доллар қалды, енді қуаныш қой, жарайды. Одан кейін такси болам, машинаны жаңартам дедім, оған кетті. Одан әне бір қымбат жіптің артын соқтың, оған кетті. Енді бір қалғаны 22 мың доллар еді, оның да түбіне жеттім десейші. Я, зарламай, тұра тұршы. Тұра тұршы. Жоғалған жоқ, осы бір үйде, бір жерде болу керек. Онда есіңе түсірсейші дұрыстап, жоғалмаған болса. А, есіме түсіргенде осы үйге келгенде қалтамда болған сияқты. Неқ мына заттардың бәрін мына жерге қойып қойған? Арман, неқ мынаны аяқтың астына қойғасыңдар, а? Алсаңдаршы бай. Арман дейм. Алып тастаңдар ол неден? Жыл-жыл-жыл қалады, я. Не мынау? Ай, құланда. Мына тігін машинаны қоймайтын жерге қойып. Ай, ағымай, ағымай. Не болса ке? Ай, мына құланда тігін машинасын аяқтың астына қойып қоймайтын жерге. Ей, байқау керек. Құланда, нанда үлкен тарелка бар едің ғой. Шешетін оюлар бар. Ет табақ. Келді ма? Келді, келді. Онда болды. Ай, көрдің бе? Саған қарағанда Володя біздің үйдің заттарын жақсы біледі. Ай, білмегендеш. 6 жыл болды ғой біз көшіп жүргеніне. Ал, Сәке. Билдіқа. Үшінші қоныстарыңыз құтты болсын. Ә, рахмет. Тағы көшетін болсаңыздар, хабарласыңдар ғой. Мен әр қашан дайынмын көмектесуге, Сәке. Несін бердің бе? Ха. Несін бердің бе? Берем ғой. О, Володяның еңбегі деген зор. Ха, әке. Рахмет, Володя. Сәке. Ау. Мына жерде кішкене жетпейтін сияқты. Жетпейді дейді. Ха. Ей, мына жерге қалтамдағы қалыпты ғой. Міне. Әрине. Ой. Бәсе. Өзіңе рахмет. Рахмет. Жақсы, Күләнда. Сәке, сау болыңыздар. Құтты болсын. Әй, шай іштесейші. Ә, Володя, шай ішеміз тоқта. Е, шай ішеміз. Қос үйден құры шықпа деп. Шайымыз ба? Иә, кір, кір. Қол шай. Кеміңді шеш. Іштесе, шейін. Күләнде шайың дайында. Ай, бәрекелді. Бұл да бір біткен іс болды. Ол осы үйге келген Күләнда. Менің есімде ешқайда жоғалған жоқ. Міне, осы қалтамда болған. Енді бар болса қайда енді? Оо, мына пышақ әлі жүр екен. Әкем марқұм ұстаған пышақ. Пышағың тұра тұр, ақшаны іздеші. Іздеп жатқан жоқпын ба? Сонымен ақша беретін болдыңыздар ма? Мынау да әкем. Е, тұра тұршы айналайын, а? Мына әкең кеше көшіп қонып жүргенде ақшаны қайда қойғанын білмейді. Таба алмай жатырмыз. Былай істейік. Қазір мына жерді, заттарды орын-орнына қояйық. Сол кезде ақша өзі шығады. Жинаңдар. Е, не қып отырсың жерде? Көмектесіп кішкене. Алыңдар ананы. Бәрін. Ай, мұқият қараңдар. О, жатыр осы бір жерде. Жоқ, әке. Егер сіздер ақша бергілеріңіз келмесе, бұнда театрлық қойылым қоюдың қажеті жоқ. Апа, сіз жақсы ойнап жатырсыз. Мына Арманға да бір сөздер беріп қоймадыңыздар ма? Одан да ренжіме. Саған бере алмайтын болып деп ашын айта салмайсыздар ма? Кішкентай күнінде елдің қыздары қос-қосты барби қоржағымен ойнаса,
Мен сіздердің жағдайларыңызды ойлап, арманмен бірге асық ойнап өсіп салдық қой. Жарайды, бармай қойдым мен сол тойға. Қарлығаш ренжісе, ренжей берсін. Мен сізде той қызық өтетін шығар. Мен әпкем мұңын айтқанда анан дей жолда қалады. Мен де есімнен айырылып. Екеуіңдікі не отырыс, кішкене іздесеңдерші қарап былай. Бұл үйде жоқ ол ақшақ. Бар болса табылатын еді ғой ендігі. Қарамаған жеріміз жоқ. Бұйырмаған ақша болды ғой ауа. А, әке, мүмкін ана соққыдан кейін есі сақтау қабілетіңізге зақын келген шығар? Ой, қойшы. Ой, оны мен осы үйдің бір жеріне қойғам. Әке, сіз осы үйге келгенде ақша қалтаңызда болған білесі, е? Ай, қалтамда болған дедім ғой, неше рет айттым сендерге? Онда Арман дұрыс айтады. Оны бізде медицина тілімен уақытша естен айырылу деп айтады. Біз оқығамыз оны. Флешкеге зақын келген дейді. Енді әкелеріңді мазақтыңдар енді. Қызың медицинада оқиды ғой. Тыңдасаңшы бірдеңе білетін шығар. Ал, тыңдадық ал. Онда кешегі болған оқиғалардың бәрін сат-саты бойынша есіңізге түсіріңіз. Саты-сатысымен еске түсіру. Ай, Володя, сен маған бар ғой, туыс болып кеттің сен менде. Айтпаңыз, Саке. Айтпақшы, танысқанымызға қанша жыл болды? Танысқанымызға Володя айтайын мен. Біз көшіп келгелі міне 6 жыл болды. 6 жыл болды. 6 жыл ма? Осы Саке, сізден баяғдан бері бір нәрсе сұрайын деп жүр едім мен. Ой, сұра? Не, ол бір жағдай болып қалды ма? Жоқ, тоқтаңыз. Ой, ұнғайсызданбай ашыңызшы сен. Жоқ, тоқтаңыз. Сіздер осы әр көшкен сайын көшірісіге неге тек қана мені шақырасыздар? Түсінбеймін. Соныма сұрайын деп отырмын. Ой, Володя, мен де сені бірдеме сұрайды екен. Біз енді қазақпыз ғой, Володя. Мен де ары-бері көшкен сайын біреу болмаса біреу қазақтар көшіріп жатса танып қалады мені. Мүмкін бір танысым кездесіп қонады. Не құрсын көмі? Ауыл жақта әңгіме болады бізде. Ой, анау Сағатбегін Алматыға кетіп еді. Ал үй қашан көрсің де пәтерден пәтерге көшеді де жүреді. Тұрақсыз бірдеме. Енді артық әңгімелерді қажеті қанша болмаған. Түсінесің ба? Сені кім таниды? Володя дедім, келдім, көштік, таптыңыз. Не істеп жатсың, Айдына, сен итермей. Неге шашасың киімдеріңді, а? Ең бірінші заттарымды бөлмеге қойған мен, сондықтан да бұл менің бөлмем. Менің бөлмем, айттым бітті. Қазір заттарымды өзің жинайтын боласың. Бұл менің бөлмем. Қой деймін. Қойыңдар. Сендерге ештеңе жақпайды екен бар ғой, ештеңе жақпайды. Қазір ғана екі бөлмелі үйден көшіп келдік қой, ештеңе жоқ, сыйдыңдар. Оның алдында жатақхананың бір бөлмесінде тұрдыңдар. Ал енді даңғарадай үш бөлмеге сыймай жатырсыңдар, а? Арман, сен кішкентайсың ғой, қоя сал. Негізі қыздарға жеке бөлме керек. Әне, көрдің бе? Тілің есікке қысылып қалсын. Сонда мен қайда жатам? Қонақ бөлмедегі диванға жата сал. Бұл үйде тұрақты орын жоқ адам ол мен. Қонақтар келсе Арман ана жаққа жата сал, мына жаққа жата сал. Бір күн айтатын шығарсың, Арман сен кішкентайсың ғой, ұйықтамай-ақ қоясаңшы деп. Ол да қан болған. Енді денелі. Бас деген қазандай болған ғой. Шаш мынадан. Шапан деген ұзын. Қару жарағын айтпай қоямын мен саған. Бірақ әділетті болған. Құбылай ханшы. Сол, ай, Күләнда. Тамағың не болды? Тарих таусылайын деді ғой айналайын. Саке. Тарих керемет біледі екенсіз. Сосын орындарыңызда отыра бермеген шығарсыздар. Жоқ, Володя бәріміз әлі отырмыз. Қалай отырмыз? Сен сол кезде нанға барып келдің ғой. Нанға? Иә. Мен нанға барып келдім ба? Иә. Есімде жоқ. Міне, осы кезде сіздің есіңіз үзіліп қалған. Оны медицинада қысқа мерзімді ұмытшақтық деп атайды.
ол қорқыныш нәрсе емес. Есіңіз үзіліп қалған іс. Не айтып отырсыз? Ұмытқан нәрсені еске түсіру үшін алдымен өзіңіз жайлы отырып, денеңізді бос ұстап, жаныңызға жақын әуенді тыңдау керек. Енді отырсай жайлы, қосатындарын қоссаңдаршы, неғып отырсың? Отырсай жайлы отырмын ғой енді. Қалай отырам енді? Қос. Ой, не ғана әуен ол, айтып отыр ғой, жаныңызға жақсы әуен деп. Әкеш өзімін. Қазір. А? Үйімін ау, ұйықтап кетті ғой. Сағатбек. Әке. Сағатбек. Есіңе түсті ме? Жоқ, есіме түспеді. Енді түсіріп жатқанда тұра тұрыңдаршы. Есіме түсті. Біз Володя барымыз орнымыздан тұрдық. Одан мен оны шығарып салам дедім ғой. Иә. Шығарып салып бара жатқанда сен ғана тігін мәшинеңе тайып тағы жығылдым. Соң қой мына тігін машинаны орнына қойыңшы деп көтеріп алып келіп. Иә. Мен құламаған екен бұл. Сәке. Мынау не? Қаламсып. Түсі қандай? Жасыл. Жоқ, бұл жасыл емес, көк қой. Не қой? Ағаң кішкене түстерді ажырата алмайды. Дальтоник қой. Бұл жарақатқа ешқандай қатысы жоқ. Менің ойымша, ана жедел жәрдемнен кетті. Естеріңде ме? Тыныштық керекте бәрімізді 15 минутқа шығарып жібермеді ғой. Сол кезде алды, ана қалтасына топайып тұрғаннан кейін пенде емес пе? Әй, көзбен көрмегеннен кейін кешірсін енді. Сол алды. Сол басқа кім бол? Кеше көшіп жатып сіздің тоңазытқышты байқамай іліп ақ кетіппіз. Ертең жеткізіп беремін ғой, мен оны байқамай қалған ғой бізге екен деп. Жоқ, тәте, бұл жерде ренжісетін жағдай жоқ қой, сіз де дұрыс түсінсеңізші мені. Басында қалай келістік енді, өзіңіз айтыңызшы, қалай келісіп едік. А енді ол несінде ол сіз көтеріп тұрсыз енді. Ол табылған жоқ, жүре беріңдерші. Айтатын еді қой, табылса табылды деп. Алло. Сізге ешкімді айғайлап тұрған жоқ, мен басқа... Ой, сіз мұндай мінезіңіз жоқ еді ғой, тәте, не болған? Мен ертең келейінші, ертең келейін, сосын дұрыстап түсіндіріп келсейік. Ну, адамдар не дейді, ақша деп... Оғай істеті. Алло? Милиция? Қандай милиция? Полиция? Полициясы несі? Полиция! Қалай, сәке? Адамды шошты. Ассалаумалейкум. Қалайсыз? Орналасыңыздар ма? Орналасып жатырмыз. Керемет, керемет. Мені неге келді деп ойлап отырған шығарсыздар, иә? Осы біздің күлянда сияқты ешкім ет аса алмайды ғой деп. Құрт қосылған сорпасын айтсаңшы, ай, шіркін. Күлянда, өтініш, жақсылап тұрып бір ет асыңызшы. Қайдағы ет, Володя? Оның үстіне ет те таусылды ғой демейді. Жағдайда болмай тұр. Не болып қалды? Тыныштық па? Володя, тыныштық болғанда, былай ғой.
Өзіміздің енді отбасымыздың жинап жүрген біраз ақшамыз бар еді. Угу. Сон қайда қойғанымды білмеймін. Қай жерге түсіріп алдым, жоғалтып отырмын ғой. Қанша ақша? Көп па? Енді 22 мың доллар ғой. 22 мың доллар? Қайда қойғаныңызды білмейсіз ба онда? Жоқ. Бәлкім үйдің бір жерде жатқан шығар? Ой, үйді ақтарып, Володя. Әлі ақтарып жатырмыз. Жоқ, табылса табылатын еді ғой. Жоқ па? Жоқ. Айдана, Арман, бер келіңдерші. Арман, менің және әкенің күртешесін алып келші. Сәке, бұлай ғой. Мен кеше үйден кеткеннен кейін үйіме барып, күртешемді шешіп, қолымды қалтама салсам, мынау жүр. Ай, Володя, бұйырған екен ғой, мен не айтушы едім сендерге? Ор екендер деген ол адал болады деймін. Ой, Сәке, мен сізге қанша рет айтамын, мен орыс емеспін, мен белоруспын. Ой, бәрібір емес. Қалай бәрібір? Болмайды ғой. Сәке, мынау қайдан жүр менің қалтымды? Қасыңа таяй бердім, жүзімнің арайы бердім. Енді есіме түсті, Күләнда. Сен кеше дүкенге жібердің ғой менің нанға. Сол кезде мен шығып бара жатып, ана байқамай Володияның күртешесін киіп кеткен ғой. Қалай киіп жүрсің ол күртешені? Қалай кимейсің екеумізге бірдей ғой, қап қара. Әй, қарасайшы, мынау қара, сенікі көк. Ай, Сәке, дальтониксіз ғой, дальтониксіз. Ай, мүмкін енді ет жейтін шығармыз. Володя, уайымдама, ет деген түк емес. Қазір қазан көтерем. Ой, Күләнда, қалай асасыз? Қазір ғана жоқ дедіңіз ғой етті. Ой, Володяға уайымдамаңыз, қазір. Мурка, кыс-кыс-кыс. Арман қалжыңдап жатыр. Ай, Арман, сен одан да маған дүкеннен ұн әкеп берші, қазір нан илей берейін. Қазір киініп алайын. Осы киіміңмен бара берсей, саған кім қарап жатыр? Ой, апа, мен ғой баратын. Ha ha ha!